Шымкенттік әнші Роза Мұса мүмкіндігі шектеулі екендігіне қарамастан өнер жолында еңбек етіп келеді. Бірінші топтағы мүгедек қазір облыстық филармонияның белді әншісі. Ел алдына шығып, өнерін паш етуге қол арбасы кедергі болмады. Қазір эстрадалық лирикалық әндерді шырқап жүрген ол көрермен көзайымына айналды. Роза Мұсаның күнделікті өмірі қарбала сәттерге толы. Кезекті концерттерге дайындық, сахнаға шығу, ән жазу сияқты қауырт жұмыстар әншінің өмірін толықтыра түседі. Үлкен сахнада ән айтсам деген бала кездегі арманы орындалып, қазір толықтай өнер жолына бет бұрған. Облыстық филармонияда ән айтады. Бала кезде биіктен құлап қоларбаға таңылған. Содан бері талай қиын күндерді бастан өткеріпті. Бірақ мойымады, музыкалық білім алды, өнер жолына бет бұрды. Осының арқасында бірнеше әндері жарық көрді. Менің өмірімді теңестірген өнер болды. Өзімнің мүмкіндігімнің шектеулі екенінде ұмытып кеткен күндерім болды. Ең бастысы жаңағы өзіңнің жақсы көретін, басты армандаған мамандығың бойынша жұмыс жасап жүргеннен кейін бәрі теңесіп кетті. Өмірде жаңа айтып отырмын ғой. Қазір анаған жәрдем берсем, мынаған жәрдем берсем деген ниеттер бар даже. Қиналған сәттерде Розаға ата-анасы мен бауырлары демеу болды. Ал жалғыз ұлы Сырымның орны бір бөлек. Қазір 6 жасқа толып мектеп табалдырығын аттаған перзентінің әрбір қуанышты сәттері әншіге күш береді. Екеуі қол басты саябақтарлап қыдырғанды ұнатады. Роза Мұса енді өзінің жеке концертін өткізуді жоспарлап жүр. Оған дайындығы да жаман емес. Жеке студияда ән жазып, жеке альбомын шығармақ. Әріптестері де оған қолдау көрсетуде. Мен ол кісінің талантына ризам. Өте жігерлі, қайратты, сонда өзіне сенімді. Ешнәрседен қорықпайды. Әнге келгенде талғам өте жоғары, әнді жақсы таңдайды, сөздеріне көп мән береді, әннің өңделуіне мән береді. Мүмкіндігі шектеулі жанның асқақ армандары көп, бейне клиптер түсіріп танымал әнші болсам дейді. Ол үшін аянбай еңбек етіп, өнерін шыңдамақ. Айнұр Ақбаева, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Шымкент.